Атыраудағы Мақаш Бекмұхамбетов атындағы орта мектеп ата-аналары балаларын сабаққа жіберуге қорқып отыр. Олар жаяу жүргіншілер жолын салуды сұрап, былтырдан бері арызданып келеді. Бірақ қала билігі бар жоғы 200 метр жолға қаржы бөлмей отыр. Қақып кете жазат, я. Осыдан тоже екі шайыл болды, тоже балдарымен қақып кете жазат. Осы жерден, я, аяға ора елді де тоже сөйтті. Ата-аналар шағымды тыңдайтын құлақ қалмады дейді. Балаларының денсаулығы мен өміріне алаңдап, қалалық әкімдікке былтыр үш бу хат жазған. Жауап та жолда жоқ. Нәтижесінде мектепке оқитын 1000-нан астам оқушы күн сайын өміріне қауіп төндіріп, автокөлік жолмен жүруге мәжбүр. Қыста қауіп күшейеді дейді алаңдаған аналар. Үш немеремді қайда жіберерімді білмеймін. Машинадан тығылып, сол машиналарды өткізу үшін сол машинаға жол береміз. Кілең темірлер шығып атыр, шоудырайып, әрбір жерден, әрбір жерден. Масқаранаған бала құлап кетсе, я тұтымсығын, я көзіне бір жеріне кіреді. Акиматқа, ЖКХ-ға жазған арыздарым бар, мектеп басшысында имеется ол арыздарым. Соларды қарай отырып, мына бір жылдан бері ешқандай қозғалыс жоқ шыны керек. Жалғыз өзім жүргіріп барған мен дейді ешқандай әлі бір күн бір ретте болса да акиматтан бір кісі келіп мұны жерді қараған жоқ. Тротуар, пешеход сұраймыз балаларға. Бұл оқу ордасында күрделі жөндеуге байланысты көрші мектептің оқушылары да білім алады. Сабақ үш ауысыммен өтеді. Көлік тұрағы тар болғандықтан маңында аяқ басар жер жоқ. Жағдайды басшылыққа мектеп директоры да хабарлаған. Қазіргі таңда барлығын қосқанда 1500-ға тарта оқушы осы жолмен мектепке келіп кетеді. Сонымен қатар мектептің оқушылар қатарында 31 оқушымыз инклюзиялық білім алады. Балалардың мектепке келіп кетуіне өте қатты кедергі келтіріп тұр. Жалпы ұзындығы 171 метр. Жобаға еніп, алдағы уақытта 2023-2024 жылы жоспарда қарастырылған. Маманның жауабы ата-аналарды қанағаттандырған жоқ. Олар жергілікті биліктің бар жоғы 200 метрге жетпейтін жаяу жүргіншілер жолынан неге ақша үнемдеп отырғанын түсінбейді. Базаргүл Нәдірқызы, Нұрбол Мұғалім, Астана Таймс, Атырау.